тыпыршып отырғанын дұрыс түсініңіздер. Жүрегімен қабылдайтын осы жерді қалай сақтап қаламыз. Ол қажеттілігімізді сол жер үшін кеудемде оққа төсегінде жүрген патриот азамат. Осы жақында ғана оңтүстік Қазақстан бір жаққа барып қайтты. Осы жер мәселесімен аға қайтеміз. Қытайлар өсіп жатыр, басқалар бүйтіп жатыр дейтін. Елімізде осындай жер үшін атқа мінуге де, суға түсуге де, отқа түсуге де дайын азаматтардың бар екені жақсылық. Жерді осындай азаматтар арқылы сақтап қала аламыз. Айтатынды айта қойыңыз. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Менің есімім Нұрболат. Біріншіден барлықтарыңыздан кешірім сұраймын, жаңа деген шыдамсыздықтың орнына сөйлеп қойғаным үшін. Екіншіден, жаңа Қытайдың экономикалық экспансиясын білесіздер, демографиялық экспансиясын жақсы білесіздер. Бұл жерде бірақ бұл мәселе қатты көтеріп жатқан жоқ. Мен осы мәселе жайында тікелей эфирде бірнеше рет айтқан болатынмын. Бірақ осыны айтқаннан бөлек, оқығаннан бөлек, мен өзім көзіммен көріп айтайын деп, мына үй-жайым осы Алматы қаласында. Мен осы бір апта төңірегінде болып, қолымда қарамағымда 14 жасар қызым бар, оқушы қызым. Қызымды үйде қамап, сабағына 3-4 күн бармай қойшы деп, өзім арнайы Түркістан облысына, Арысқа, Отырар аудан Шәуілдірге барып қайттым. Ол жақта мен досым жоқ, туысқаным жоқ. Бірақ та сол жақта болған, былтырғы болған жағдайды іздеп, біліп табу үшін іздендім. Ол жақта адамдарды мен сол бел ортасына жүрген белсендерді таптым, елді таптым, сөйтіп солардан ақырындап сұрап білдім. Бірақ олар маған соңына дейін айтқысы істеген жоқ бұл жағдайды. Өйткені полициядан, прокуратурадан әбден қысым көрген, қылмыс қозғағысы келген. Сондықтан мен айттым, ағайындар, егер де мына жеріміздің мәселесін біз ашық айтпасақ, елді тұрғызбасақ, көзін ашпасақ, ертең жұтылу үстінде тұрмыз дедім. Сондықтан олар маған ашып айтуға тура келді. Енді мен ол жақта 3-4 топтан құралған екі топпен кездестім. Бірі Арыс қаласына, екінші Отырар ауданына. 54 мың гектар жер Отырар ауданында берілген екен, Түркістан облысына. Былтыр 9 мың гектары ол Арыс қаласына, қалғаны Отырар ауданында. Ол 54 мың гектар былтырғы күнге дейін 1500 адамның астам қожалығында болған. Яғни 100 гектардан 1000 гектарға дейін бір адамның қолында болған. Ол адамдар ол жерде шөп өсірген, малдарына жем шөп, қауын өсірген, малын жайған, әрқайсының өзінің кәсібі бар. Сөйтіп бұл Отырар ауданында 54 мың адам бар. Әр шаруа 4 адамнан 8 адамға дейін жұмыс берген. Егер де былай орта есеппен алатын болсаңыз, 8 мың, 10 мың адамға жұмыс беріп отырған бұл адамдардың өздерінің адамдарына. Енді осы мәселені былтыр Дархан Сатыбалды облыс әкімі Түркістан бұрынғы елден жерді алу үшін Назарбаевтың моделін жасаған залға бәрін шақырып алып, оның алдында жергілікті әкім бар, және Дархан Сатыбалды адамдарға қысым жасаған. Біреуін алдаған, қорқытқан, мемлекеттік меншігіне қайтарамыз деп, жерді су тегінге алған. Біреулерінен әрбір гектарын 20 мың теңгеден сатылған жерді. Соңына дейін отырған адамдар, мысалы үшін, өзі құқығын білетін, көз ашық адамдар, олар ең соңында әрбір гектарын 200 мың теңгеден сатқан. Белсенді балалардың айту бойынша бір адамның қолында 1500 гектар болды. Ол 300 миллион теңгеге сатты дейді. Сонда қараңыздар, бұл жерді сатып алудың өзіне үлкен қаражат кеткен. Ол $1 миллион Қытайдың ақшасы. Оны әкімдік беріп отыр оларға. Енді жерді алды, былтырдан бастап мақта екті. Мақта мен көрдім. О жерде капельное орошение тамшылап суару. Бәрін көрдім, жерді қоршаған. Мысалы үшін ар жақта жусан сирек кездесетін өсімдіктер бар. Сосын жаңа талдар бар өздері, сол құрғақшылық ұстап тұратын. Сол талдар сол жердегі жігіт айтады, егер де мен талдың біреуін жуатын болсам, мен үстіме 135 мың бұл төлетеді дейді. Қытайлар трактормен мыңдаған қират бастады дейді. Өсімдіктерді, жәндіктер бәрін қират бастады. Бәрі өлді дейді мына жерде. Жерімізді қазір улап жатыр дейді. Бұл мақта егуді былтыр 1200 гектарға егіп көрген екен мақтаны. Сол кезде әрбір центнерден 70 центнерден алған екен, әрбір гектардан. Ол дегеніміз 7 тоннадан. Енді Қытайлар әрбір гектардан 10 тоннадан алуға шарт құрып жатыр екен. Мақсаттары бар жалпы. Ол жерге мен өзім барып қарадым. Жатырханаларын барып көрдім. Жолдың шетіне кетіп барып, дарияның шетіне көріп қалдым.
контейнерлер тұр екен. 30 шақты контейнер. Контейнердің ішіне кірдім. Барсам жұмыс уақытысы біткен кез. Шұбырып жүрген қытайлар, шұбырып тұрғаннан ішінде Қытайдың техникалары қытайша жазылған. Сол жерде қазақ жігіті сұрап, шақырып алып сұрап, қытайша білесің десем, иә, білем деп, Қытайдан келген өзім дейді. Мына қытайлар не істейді десем, бұл жерде 15-20 Қытайдың маманы бар дейді. Қалған 30 шақты, 30-дан астам Қытайдың қара жұмысшы біз сияқты дейді. Қанша қытайлық бар десем, мына жерде 50-ден 60-қа дейін Қытай бар мына жерде дейді. Ал осындайдан 10 жатақхана бар екен. Сол 54 мың гектар аумақтың ішінде 10 жатақхана бар екен. Сонда Отырар ауданының өзінде 600, 500, 700 Қытай бар азаматы бар деген сөз. Енді ол жерде көп заң бұзушылық болған. Қазақтың азаматтары мысалы 10 мың теңгеден төлеміз деп, қазір 8 мың теңгеден төлеп жатыр. Белінен басып мысалы үшін. Және ана жақта экология бұзылып жатыр. Жаңа балдардың айтуы бойынша алдыңғы 3 жыл бұрын тағы қытайлықтар келіп 800 гектарға мақта екіп кеткен дейді. Біз сол мақтаның, сол жерді 2 уыс топырақты 2 пакетке салып осы Алматыға былтыр келіп өткіздік дейді жерді. Жерді мүлдем өлтіріп тастаған дейді. Ешқандай құнарлық жоқ дейді. Ана көмір жанып болған көмірден күл қалады ғой. Дәл сол сияқты күл дейді. Ана жерде ештеңе өспейді дейді. Қазір халықтың алдында алаңдаушылық болып тұр. Мына жер дейді. Енді қазір Қытай сол жерде білетін жігіт айтады маған. Мына 54 мың гектармен бұлар тоқтамайды дейді. Мен алдында да айтқан тұғым. Қазір олардың картасын көрдім дейді. Мына Көксарай су қоймасы бар, дарияның шеттері бар, қызыл сызықты қоршап алған. Алдағы 4-5 жылда 250 мың гектарға жеткізгісі келіп тұр осы жер көлемі жағын. Әрбір жылы 30-40 мың гектарда жер алмақшы екен. Бұлар енді биыл көрсетеді, иә біз осыншама 10 тоннадан алып жұмысты қамтып жатыр, завод фабрика аштық деп билікке көрсетіп, осының бәрін жерді алады. Бұл жерде Қытай компаниясының, Қытай билігінің мақсаты мақта егу, завод, оларға ешқайсысына мұқтаж емес. Бұлардың мақсаты жерді алу, жерге кіру. Сол қалың қазақтың ортасына кіріп, сіңіп, ертең қанша жылда, 5-6 жылдың ішінде 100 мың Қытай сол жерде шығады деп ойлай беріңіздер. Егер де біз мына визасыз режимді біз қолымызбен өзіміз қазір осы жерде отырғандар қол жинап, біз соңына дейін жүріп тоқтап қалсақ, бұның арты өте үлкен қатер тұр. Қазір күлетін жағдай емес, қазір жылайтын жағдай. Біздің өміріміз қазір өтіп кетеді. Асыр келешек, өміріміз келешек, болашақ балдарыңыздың, немерелеріңіздің өмірін ойлап жатсыздар ма? Ал мемлекеттің тағдырын ойлап жатсыздар ма? Айтыңыздаршы. Дархан Сатыбалды ол жерде өте үлкен қателіктер жіберген. Ана жерде халықтың ешқандай мұң-мұқтажын тыңдамаған. Ана жерде халықтың, мен жолда кетіп баратын тоқтадым көлікпен, кеш уақыт болған. Қарасам ауыл, шағынған ауыл, 40 шақты үй бар шығар, 15-16 үй сатылады деп жазып қойған. Ана жігіттен сұрап, мына үйлер неге сатылып отыр еді? 4-5 ай болды дейді сатылымға қойған дейді. Мал бәрі малмен отырған дейді. Мал сатылады, жайлатын жер қалмады дейді. Мына жол болса, мына жолдың шетінде үйлер тұрса, жолдың шетінде мына 3 метрдей дейді. Қытайлар мақта егіп қоршап тастаған. Малдарын сатты дейді қазір, бәрі малын сатты. Енді үйлерін сатып, ары көшуге дайын тұр дейді бұлар. Түсініп отырсыздар ма? Халық ол жақта бәрі мал егіп, жеміс егіп, сөйтіп күн көріп жатқан халықтың жағдайын сұрамастан Қытайға беріп тастап жатыр. Бұл жерде кімнің мүддесін қорғап жатыр? Өзінің халқының мүддесін қорғап жатқан жоқ. Қытайдың мүддесін қорғап жатыр. Қытайлар пара беру үшін, билікке пара беру арқылы біздің жерімізге кіріп жатыр. Естіп жатсыздар ма қалай? Қазір ұсақ түйек мәселе көтеріп нәрсе емес. Біз осы мәселемен айналысу керекпіз. Анау жергілікті биліктер мысалы үшін әйел адам сол жерде әкім болды, Арыстан Отырар ауылында жерді сатуының лауазымын көтеріп, Түркістан облысына әкімдікке келіп кетті, лауазым жоғары. Дархан Сатыбалды да мысалы үшін өзінің халқының мүддесін басты Астанаға кетті аппаратқа. Мен бұл жерде біреуді жек көрген емес, жамандағаннан емес. Мен бүгінгі қорқақ қоғам, қорқақ ұйым үшін емес шырылдап отырмын. Мен мемлекетім үшін, мемлекетім тұтастығы үшін шырылдап отырмын, ағайындар. Мен еріккеннен өзінің мына жерде бір өзін көрсету үшін бір Түркістанға барып отқан жоқпын. Оның бәрі үлкен еңбек оны. Адам ар жаққа барып, мер жолын жүріп барасың. Ар жақтан адамды табу, ол өте қиын. Ол жақта барлық адам, мысалы 54 мың адам наразылық жасап шыққан жоқ. Оның ішінде бел ортасында 7-8 жігіт болса, соңына дейін жүрген. Олардың өздері айтады, халықтан қолдау болған жоқ дейді ешқандай. Біз барынша ақпарат таратуға тырыстық дейді.
Даже WhatsApp-тың ішінде, мыңнан астам адам болды дейді. Оның ішінде парламент депутаттары Қазбек Иса болды дейді. Бақытжан Базарбек болды дейді. Бәрін көріп жатыр, бәрін оқып жатыр. Бірақ жауап қатқан жоқ дейді. Егер де сол кісілер халыққа, мемлекетке жанашыр, билік пен халықтың ортасында көпір болуға мүмкіндіктер бар еді. Көрдіңіздер ма? Халық айтады, халық жоқ дейді артымызда. Санаулы адам дейді артымызда. Сондықтан әрқайсысына келіп полиция келген, прокурор келген, әрқайсысына жеке келген. Егер де жер мәселе, мейлі Назарбаевты, Тоқаевты жерге алып сала бер депті. Бірақ жер мәселесін сен көтермеңдер депті. Ескерту жасап. Түсіндірді ма? Сондықтан жер коррупционный жолмен кетіп жатыр. Коррупционный. Бұл инвестиция дейді. Инвестиция деген жеріңді сату деген сөз. Біз 30 жылдан бері инвестиция жасап келедік. Мың инвестиция жасап мынау. Батысқа да солтүстікке де бәрін. Кәні ақша. Айтыңызшы, бюджет тесік шелек. Ақша жоқ. Инвестиция жасай. Бұдан біз ештеңе ұтпаймыз. Біз жерімізді сатып алдық, айналайындар. Естіп жатсыздар ма? Жерімізді сатып алдық. Тағы да айтатын нәрсе. Мысалы үшін Павлодар облысында осы жақында қытайлық компания 15 миллион доллар емес, 15 миллиард долларға 3000 гектардан жоғары жер алып, завод ашып жатыр. 10 мың адамға деп билік солай әкімдер көрсетіп беріп жатыр. Ол жерден мыс, алюминий, көмір, боксит, көмір, алюминий, ол мұнай, газ сияқты үлкен қаражат кіргізетін ол ондай көз емес. Ондай табиғи көз емес. Бұлар 15 миллиард құйып жатыр. Енді 15 миллиард құю деген біз бүгінгі күнге дейін сіздер естідіңіздер ма? 15 миллиард инвестиция құйды бір жобаға. Бұрыннан анау кен орнына 1 миллиард, 2 миллиард құйды, біз таңдалып едік. Бұл жерде 15 миллиард құйып жатыр. Бұл жерді сатып жатыр. Қазір солтүстікте де, оңтүстікте, шығыс барлық жерде кен орнына ашып жатыр. Инвестиция құйып жатыр деп 1,5 миллиардтап, 2 миллиардтап сөйтіп инвестиция құйып жатыр. Билік осылардың қармағына түсіп, жұмыс орнын ашып жатыр деп өздері халықты бағамады, жұмыспен қамтымады. Енді Қытайдың астына, Қытай билігінің астына, Қытай компаниясын осылармен кіргізіп, жұмыспен қамтимыз деп жатыр біздіңше. Енді осы әділдік па айтыңызшы. Біз ұсақ түйек әңгіме қою керекпіз. Біз тарихты қою керекпіз. Бүгінгі іспен, бүгінгі жасалып жатқан нәрсеге қарап біз үңіліп, бұрынғы қателіктер болмашсын осыны жасау керек. Ертең жеріміздің тұтастығы егер дәл осы тағы бір 4-5 жыл өткізіп алсақ, қазір әлі кеш емес, 4-5 жыл өткізіп алсақ, жеріміздің тұтастығы егер ертең біздің ұрпағымыз бізге әрқайсымызға қарғыс сатады. Естіңіздер ме? Өйткені мемлекет ертең бұлардың саны 100 мыңға жетеді, менің миллионға жетеді. Біздің халықтың қоғамның ішінде сатқындар, ақшаға сатылатындар өте көп. Ол акиматқа да жұмыс істейді, ол прокурорға да істейді, милицияға да істейді, солардың қолынан жұмыс істейді. Ертең олар партия аштырады, ертең өзімізді қарсы қояды. Ертең солардың мүддесін қорғап, ертең барлық жолды соларға ашып береді. Жерді де беріп, заводты да бәрін беріп. Ертең тағы да кішкене уақыт өтетін болса, біздің дауысымыз оларға көп тиім болады. Дауысымызды көтеріп те сөйлей алмаймыз деп. Мен бұл жерде мен біріншіден өзімнің азаматтық парызымды орындап жатырмын. Екіншіден мен сол Отырар ауданында Түркістан облысына жігіттерге мен уәде бергем. Ағайындар, мен бұл мәселені көтеремін деп. Ол жерде халық алаңдап отыр. Қазір оларды бір басқан себебі акимат айтқан екен. Бұл завод, фабрика, жер 4 жыл 9 айға беріледі деген екен. Жергілікті акимат. Сөйтіп ол айтқан екен, жарайды, көрсетіңдерші сол шешімді көрсетіңдерші. Тоқеттерін айту керек қой. Тоқеттері билік кетсін деу керек қой. Айтқан екен. Онсыз істеме шешілмейді. Айтқан екен. Сол айтқан екен, Түркістан облысына жатыр шешім. Тоқаевтан басқа бәрі кету. Біз көрсетеміз деген екен. Кейінірек халық облыс әкімдігіне барып айтқан екен, жарайды 4 жыл 9 ай жұмыс істейді деген көрсетіңдерші, шешімін көрсетіңдерші десе, көрсетпеген. Бұл алдау сөз. Бұл халықты осылай басу, түсінесіздер ма? Енді біз осы 4 жыл 9 ай деді ма, біз осы сөзден стап, біз осыны қадағалау керекпіз. Ертең ары қарап жер бермеуіміз қадағалау керекпіз. Егер де бару қызығушылық болса, маған айтыңыздар. Барамыз, халықпен жүздесеміз, халықтың рухын ояту керекпіз.
мен деген сұмдықтар айтып жатыр. Мен оның бәрін айтып отқан жоқпын. Егер де айтатын болсам, мен бұл жерде сағаттап уақыт кетеді. Ол жетеді, ол түсінікті. Кетіру керек бәрі. Ай аға, мен жалғастырайыншы, нұр болдым сөзім. Мен бір-екі ауыз ғана. Жақсы бір-екі ауыз айтыңыз. Бір минут. Бірақ қысқа айтыңыз. Одан кейін мен сөйлейін. Мен көп сөзім жоқ. Ал қайырын. Ортақ болсын. Мына микрофон ұямай ма? Айта беріңіз. Мен айтайын деген Нұрболдың сөзін жалғастырып, өткен жылы көктемде, мынау жаңа айтып отқан шәуілдірде мені шатқа қосыпты. Шатқа қосыпты. Жер сатпаймыз, тілімізді сақтаймыз деген шатқа қосып қойыпты. Сонда мына Қытайға жер берілген уақытта мына Арыстанбаптың басында ас беріледі деген қарсылық білдірді. Сосын кейін мен жеке шықтым Әділ деген шәуілдірдің жігітіне. Біз барсақ бұяқта, біз шақырды ғой белсенділерді. Біз барсақ егерде, ол жерде арандатылмай ма, біз әурешілік болмай ма деп. Жоқ, болмайды, біз келістік деді әкімшілікпен. Ал біз мынау неге Алтын Орданың несіне қона екеуміз кеп тұрсақ барайын деп. Арыстанбаптың басын барып полицияға тола. Ол жерде. Сонымен, сол кезде мен айтайын деген, сол кезде сол әңгімені халық көтеріп, сол жерде қарсылық білдірсе, халық тұрса, міне, биыл көктемде мынандай жағдай болды. Сол жаңа арендаға берілген жерді ескі ата қорым болған. Көрдіңіздер сіздер видеодан барлықтарыңызда. Ата қорымды талқандаған, әне жерде айдап, жан-жағында шеңгелдің барлығы тұр, чыңқылдың бәрі тұр. Тек қорымды ғана талқандаған. Ал қазақ не істейсің деген шығар мүмкін. Мен шыңдадым сол шатта. Әруақтан қорықпайсыңдар ма, Құдайдан қорықпайсыңдар ма деп шыңдадым. Бірақ біреуі шығып, мына әкімшілікке барып талап етейік деген нәрсе болған жоқ ол жерде. Міне. Сол ата қорында адамдардың бұрынғы ескі қорындағы бас сүйек, жамбас бәрі сыртқа шығып жатты ғой жердің бетінде. Қандай қорқынышты нәрсе. Міне әруақ Құдай ұрып кетпей ме бұл қазақтар? Неге отыр? Міне біздің Қазақстанның Тоқаев, Назарбаев шын қана қылды қазір. Мына қазақ қалды тобыр болды міне. Қазір тобыр міне. Мына кісі жаңа айтып отыр ғой, құран оқытпақшы болды. Шынында құран оқытпақшы болған ең соңғы амалдары. Өткенде жаңа әрқайсысы адамдар 500 теңгеден саған 1000 теңгеден сағанда, мен сол жерде белсенділер айтады, енді өздері қалталы толғамасын деп, біз сол жерде жарайды, өзіміз енді Арыстанбаптың қасында, өзіміз сол жерде ас берейік дедік. Онда да акимат қорқып ас бердірткізбеді дейді. Соңында сол ақша жиналған бір 200-300 мың теңге бар еді. Бір жесір кісіге берді дейді. Үй жоқ, бала шағасы бар. Сол кісінің мүсәпір ғой деп адамдар қолдаған соған берген дейді. О кісі де алды дейді. Сөйтіп бір жыл өткеннен кейін ана әйел менің ар-намысымды таптады деп, мені мүсәпір көрді деп, сол ақшаны маған берді деп, арыз тұрып жатыр балдарымыз. Ол әйел өздігінен емес, оны акимат, полиция бар ма, кім бар, олар айдап салып халыққа. Сөйтіп жаңа бас көтермесіне бар. Мына кісінің сөзін жалғастырып беріп жатыр. Қорым жайлы тағы да айтамын. Қорым мен сұрадым. Шынында болды ма десем, болды дейді. Мына жерде біздің бауырларымыздың әкелері, аталары жерленген дейді. Жайпап тастады дейді. 1 гектар жер жайпап тастады дейді. Міне сонда бүгін әлеуіне бір қатты жел болды дағы Қытайлардың большевиктердің Құдайдың құдіретін аспанға лақтырып тастады ғой міне. Құдайдың құдіретіне. Өте жана ортатын жағдай айтылып қалмауы керек. Бұл осы жағдайды ести салмаған естейміз дегенде елге бар, адамдармен сөйлес, жерді көр, жағдайын зертте деген. Барды, көрді, енді арғырай не істейміз? Енді мен ойымша арнайы бір жер қорғау комитетін құруымыз керек. Ол жаңағы Асанғазы айтып жатыр, Көкшетауда да, Ақмолада да бар, Қытайлар келіп жатыр, Шығыста да бар, Маралдыда солай істеп жатыр. Сондықтан біз қазір енді жерді қорғауға тиістіміз, міндеттіміз. Сол үшін нақты қадам жасау үшін жер қорғау комитетін құрайық. Сол комитетке мүше болып кірем. Осымен қоғамдық іс ретінде айналысам, қолынан келген шаруаны жасайым дегендеріңіз, қазір Нұрболат сен келісетін шығарсың, осы ұйымдастыру тобын сен қолға ал, айналайын,
senin жүрегіндегі жалын, талпынысың, жанашырлығың, ақылың осы шаруаны атқаруға толық жетеді. Саған біз сенім артайық, сен қасыңнан табылайық. Қазақстан бойынша жерді қорғау мәселесі. Қазір мына сирек кездесетін түсті металдарға Америкада бәрін ауыздарын ашып жатыр ғой. Қазақстанда да Қазақстанның басшылары айтып жатыр. Енді соңынан пайда көргісі келіп жатыр. Бұл жерде жер туралы айтсақ өте көп ұзаққа кетеміз. Сөздің тоқетері арнайы сондай бір комитет құрайық, сол комитет жұмыс істесін. Соған қолдау білдірейік.